Армыстар, эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда мен Мерлан Алтынбек. Шоқан Уәлиханов көшесінің бойын көлік тұрағына айналдырған жүргізушілерге 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Орталық базар маңын жол патрульдік полиция қызметкерлері күзетке алған. Бұл өзгеріске такси жүргізушілері ғана наразы. Орталық базар маңында көлік тұрағы қарастырылмаған дейді олар. Айман Болатқызы сабақтайды. Шоқан Уәлиханов көшесі қаладағы көлік пен адам нөпірі көп жер. Өйткені бұл көшеде теміржол вокзалы мен орталық базар орналасқан. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың нұсқауымен қазан айының басында жол патрульдік полициясы көшені ретке келтірді. Қазір көшенің қос қапталында отыратын саудагерлер тіленшілермен жолдың екі бүйірінде қасқайып, күн ұзағына тұратын көліктердің бірде-бірі көрінбейді. Шоқан Уәлиханов көшесі бойында 4 жолақты даңғыл жол барын ақтөбелік жүргізушілер енді сезініп жатыр. Фарковать ететін жер болса деген не ғой? Бұл жерде жоқ та фарковать ететін жер жоқ. Сонысы қиын. Енді базарға таман жақын жерлерде болу керек қой фарковка. Өте ыңғайлы жүруге. Бұрын машиналар иә кедергі жасайды, мына жерде бәрі толып тұратын еді ғой. Қазір ыңғайлы жақсы. Осылай болса жақсы болар еді. Осы бізге ыңғайлы ғой. Бұрын жаңа пробка болатын, қазір пробка жоқ. Қазір ыңғайлы жүруге. Алайда үйреніскен жағдайымызда жаман емес еді дейді олар. Такси жүргізушілері мен көше бойындағы сауда орындарына келетін тұрғындар көліктерін қайда қоярын білмейді ал. Пробка болғанда да енді мына жерде пешеходтар ғой пробка істеп тұр. Оған әкелмен тағы светофор қондырып жатыр. Тұр пробка болады. Ыңғайсыз тұр ма сонда? Светофордың керегі де жоқ қой бұл жерде. Потому что бұл жерде деген екі пешеход бар да, сол ғой пробка қылатын. Былай білмеймін, не үшін бұл жерде стоянкаларды алып тастаған. Негізі жақсы, көше кеңіп қалды. Халыққа да, жүруге де, машинаға да. Енді өзгеріс, пробка жоқ, задержка жоқ деген. Парковка керек та енді мына жерде. Тұратын жер жоқ та, келген машинаны тоқтатып мына жерге. Без предупреждения, знак кевру білет білмейді. Сразу штрафовать етеді, сол жер қиындау да енді шамалы. Парковка керек енді міндетті түрде. Осы болмайды мына жерде. Әсіресе осы қыш-қыш қайнаған ортада адамдарды әрлі-берлі тасып, нәпақасын айырып жүрген такси жүргізушілері өзгеріске наразы. Ыңғайсыз маса тұрғында торговый үйлер, торговый дом бар, бірмес ақы бар, астана бар, колхозный базар бар. Біз мына жерде такси байтып жүрік, ипыларымыз бар. Осы таксидің несінен семьямызды бағып отырып. Қазір мына тұратын орын берсе бізге деп ойлаймыз. Біз жоқпыз, еш жаққа тұрып жатқан жоқпыз, әр жерде жүр. 2012-ден бастап. 2012-ден бастап такси айдаймыз. Өзіміз иә, осы Ақтөбеде. Жерде неден жилищный коммунальный хозяйствода бізге жер берді үш машинаға. Сол жерден знақ бар, мына жерде қаланың картасына 46 парковкасына осы араға бізге рұқсат берді. Знақ болды жерде такси деген. Ол міне осы себеп қазір алып тастады. Сол заңсыз деп ойлаймыз. Жол бойына көлік аялдауға тыйым салатын белгілер орнатылған. Жол патрульдік полиция қызметкерлері көшедегі тәртіпті қатаң бақылауға алған. Жол патрульдік полиция қызметкерлері күнделікті қойылатын болады бұл жерге. Бастапқы уақытта біздер ескертумен жасадық, ескерту жасадық. Қазіргі уақытта әкімшілік шара қолданып жатырмыз. Жол белгілеріне орнына, жол белгілері талаптарын орындамаған жағдайда 5 айлық көрсеткіште айыппұл саламыз, ол 10 000 теңге көлемінде. Орталық базар маңындағы жаяу жүргіншілер жолағы тұсына қондырылған бағдаршам жақын уақытта іске қосылады. Сол уақытта көлік кептелісі болмайды. Ал қазір базарға келгендер ретсіз жаяу жүргіншілер жолағымен ерсілі-қарсылы өтіп жатыр. Бұл Уәлиханов көшесімен қозғалған көліктерге кедергі. Айта кеткен жөн, бұл аумақты 10-ға жуық бейнебақылау камерасы да бақылап тұр. Айман Болатқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Гагарин көшесінің тұрғындары жарықсыз отыр. Бір айдан бері тұрғындар қалашық ауданында энергосистема жауапкершілігі шектеулі серіктестігі электр бағаналарын ауыстырып жатыр. Алайда жарықтың күн сайын уақытша сөндірілетіндігі туралы тұрғындарға ешкім ескертпеген. Тоңазытқыштары мұздатпай, ішіндегі астары бұзылып жатқан тұрғындардан маза кетті. Вот холодильник все течет, все портится. Бұл Гагарин көшесіндегі 59-шы үйдің тұрғыны Анастасия Күзденбаева. Екі аптадан бері үйінде жарық күнде сөнеді. Анастасия әжей тоңазытқышым істен шыға ма деп алаңдайды. Ішіндегі тамақтарын сыртқа терезенің алдына қойып, сақтап отыр. С понедельника вот выключает свет с 9 до 5.
На той неделе тоже неделя света не было. Дүйсенбіден бері жарықты сөндіріп тұр. Негізі өткен аптада басталды бұл мәселе. Тоңазытқышымнан су ағып, ішіндегі заттарым бұзылып жатыр. Тамағымды сыртқа терезе алдына қойып сақтап отырмын. Күнде сағат таңғы 10-нан кешкі 6-ға дейін жарық өшеді. Ешкім ескерткен жоқ. Кейін білдім, бағаналарды жөндеп жатқанын. Жөндеген дұрыс қой, алайда сыртта бір бағана қозғалып тұрды. Айтып едім, қондырып жатқандар ештеңе қылмайды деп қоя салды. Қыста не болатынын кім білсін. Гагарин көшесінің бойында энергосистема жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қызметкерлері ескі электр бағаналарын ауыстырып жатыр. Олардың орнына ажыратылған электр сымы жалғанған бетонды бағана орнатылады. Осы көшедегі 57-ші үйде де жарық жоқ. Осылай бір айдан бері өмір сүріп келеміз дейді тұрғындар. Бұған еті үйреніп көндіккен жандар электр бағаналарын ауыстырушы мамандардың үй артындағы бау-бақшаларын көліктермен тапап тастағандарына ашулы. Вообще неудобно. Во-первых, отключают. Жарықты өшіретіндері қолайсыздық туғызып бітті. Түсінемін, жөндеп жатыр, алайда ескерту керек қой. Сырттағы бау-бақшамызды тапап, қоршауларды сындырды, себебі көлікпен кірулері керек. Екі қабатты үйге көліктің қажеті қанша? Сатыда жетеді ғой. Сатыларын қайда десем, өзіңіз тауып әкеліп беріңіз деп қарап тұрады. Тоңазытқышымды айтпай-ақ қояйын. Суы ағып, тамағым шіріп жатыр. Энергосистема жауапкершілігі шектеулі серіктестігі тұрғындар қалашық ауданында жөндеу жұмыстарын кезең-кезеңімен жасап жатыр. Алда әлі әскери қалашық пен Тургенев, Красногор көшелерінің электр бағаналары ауыстырылады. Бүгінге дейін жарты ғасыр бұрын салынған 80-ге жуық бағананың орнына жаңалары қойылған. Алайда энергосистема жауапкершілігі шектеулі серіктестігі күн сайын жарықтың уақытша сөнетіндігі туралы тұрғындарға ескерту жасамаған. Бұл туралы бізге де түсініктеме беруден бас тартты. Олардың ешкімге жарияламайтын құпия жұмыстары қазан айында аяқталуы мүмкін. Әсел Салимова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Үш жыл бойы бірге тұрған күйеуін балталап өлтірген Надежда Касабановаға қатысты бүгін сот үкімі шықты. Ол күйеуін алдымен балғамен, кейін балтамен аямай ұрған. Жансыз жатқан денені көрген сәтте өзі жедел жәрдем шақырып полицияға хабар берген. Сот залынан тілші репортажы. Сотталушы Надежда Касаванова қаза болған Есімхан Досыниязовпен бірге қаладағы саяжайлардың бірінде тұрған. 32 жастағы Надежда еш жерде жұмыс істемеген. Ал Есімхан Досыниязов Кеңкеяқ ауылындағы отбасынан ажырасып кеткен соң қалаға келіп, бірнеше әйелмен бас қосқан. Сөйтіп, 6 әйелмен жұбы жараспай, соңғы жылдары осы Надеждамен бірге жақсылы жаманды өмір кешті. Үнемі ішімдік ішкен бұл отбасынан жанжал арылмаған. Сондай күндердің бірінде осы отбасыға Александр Загулин келіп дастырхандас болады. Сол кезде ол Надежданы сүйіп алған. Қызғаныштан туған жанжал соңы төбелеске ұласты. Сәтін пайдаланған сотталушы өшігіп, Досыниязовты итеріп жібереді. Кейін қасақана балтамен ұрып, құлатқан. Сол кезде оның бірнеше қабырғасы сынады. Мұнымен іс бітпеді. Надежда кейін оны балтамен ұрған. Қылмыстық кодекстің адам өлтіру бабына сәйкес сотталушы кінәлі деп танылды. Сот оның жасаған ісіне өкінетін, бұрын сотталмағандығын ескере отырып, оны 8 жыл 6 айға бас бостандығынан айыру туралы үкім етеді. Сонымен қатар Надежда Касаванова мәжбүрлі түрде маскүнемдіктен емделеді. Ол мемлекетке 230 мың теңге шығынды төлейді. Сот үкімі күшіне енген жоқ. Екі тарап 15 күн ішінде сотқа апелляциялық шағым түсіре алады. Ағасынан айырылған Бибісара Досыниязова апелляциялық шағым түсірмеймін деп отыр. Оның айтуынша, әйел адам үшін 8 жыл аз уақыт емес. Өзінен де бар енді арақ ішті ағамның енді. Былайынша деген адамды өлтірмеу керек қой сонда да. Адамның жанын алып деген қинап. Сондай қиын жағдайда өлім болып тұр ғой. Бірақ енді аз емес енді 8 жыл әйел адамға аз емес қой. Жазасын тартсын енді. Еркек адам, әр арақ ішіп отқан адам, любой міне мысалға еркек адам әйел біреумен шешіп тұрса деген нетпей ма? Қызғаныш жасамай ма? Сол сияқты ол да қызған сондай бірдеңе істеген шығар деп. Бірақ жалпы бұны деген баласындай тәрбиелеп отты ғой ол. Айта кетейік, Надежда Касаванованың екі баласы бар, бірақ осы оқиғаға байланысты ата-аналық құқығынан айырылды. Ал қаза болған Досыниязовтың артында 4 баласы қалған. Досыниязов сүйіктісі Надеждадан 24 жас үлкен, екеуінде ортақ бала жоқ. Алтынай Сағындық, Әлімжан Молдабеков, Тәулік.
Хабарым жалғастырамыз. Өңірімізде жас өспірімдер арасындағы әкімшілік істер 3 есеге артты. Бұл туралы бүгін облысты кәмелетке толмағандар істері жөндегі мамандандырылған ауданаралық сотында айтылды. Керісінше, қылмыстық істер азайған. Жас өспірімдер арасында көбінесе ақша ұрлау, тонау қылмыстары жиі болады. Сондай-ақ, түнде ата-аналарының қарауынсыз жүретіндер көп. Әсет Сәлімова тарқатады. Бүгін облыстық кәмелетке толмағандар істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық соты 9 айдың жұмысын қорытындылады. Өңірімізде жасөспірімдер арасындағы қылмыстық істер азайған. Жыл басынан бері 49 қылмыстық іс тіркеліп, барлығы сотта қаралған. Екі кәмелетке толмаған жас бас бостандығынан айырылды. Олардың бірі 17 жастағы қыз бала. Есірткі сатып сақтаған үшін жазаланды. Бойжеткен сот отырысына 6 граммнан астам марихуананы танысына сатқанын толық мойындаған. Ол кісіні жаңағыдай кінәлі деп танып, 5 жылға бас бостандығынан айыру жазасын беріп, және де оның жеңілдететін мәнжелерін ескеріп, бұрын соңды сотталмағаны үшін, айыбын толығымен мойындағаны үшін, бірінші рет ауыр қылмыс жасағаны үшін, біз оған 63-ші баптың басшылыққа алып қылмыстық кодексінің 1 жыл сынақ мерзімін бердік. Сол жаңдай 5 жыл бас бостан айырып, және 1 жыл сынақ мерзімін бердік. Мамандар әкімшілік істердің 3 есеге артып отырғандығын айтады. Өткен жылы олардың саны 400-ден асса, биыл 9 айдың ішінде 1218 іс тіркелген. Жас өспірімдер арасында көбінесе ақша ұрлау, тонау қылмыстары жиі болады. Сондай-ақ түнгі уақытта ересектердің қарауынсыз көшеге шығып, ойын-сауық орталықтарында қыдырғандар сан артқан, және олардың 90%-дан астамы тәрбиелі отбасының балалары. Айыпталған тұлғалардың ішінде ата-аналарымен қатар ойын-сауық орталықтары және кәмелеттік жасқа толмаған ғандарға рұқсатсыз тауар сатқан дүкендердің иелері бар. Әкімшілік іс бойынша түнгі уақытта, егер де заңды өкілдерін түнгі уақытта балаларын қадағалаусыз жіберген жағдайда, бірінші рет бізде ескерту береміз, түсіндіреміз, ал жыл ішінде қайталанған жағдайда біз 15 айлық есеп көрсеткіш мөлшерінде, яғни 29730 теңге мемлекет пайдасына айыппұл салып өндіреміз. Жыл басынан бері сот отырысында 200-ден астам азаматтық іс қаралған. Облыста балаларының анасының үстінен шағым түсіріп, аналық құқығынан айыруды талап ететін әкелерде көбейген. 93 атана құқығынан айырылды. Алайда сот кезінде екі тараптың бір бітімге келетін кездері жиі болып тұрады. Что я считаю отрадным, большее количество дел у нас. Азаматтық істің басым бөлігі бейбіт жолмен шешіледі. Бізде бірнеше сот отырысы болады. Осы кезде ата-аналар балаларының пікірін тыңдап, бір шешімге келіп жатады. Бұл әрине қуанарлық жағдай. Мысалы, сотта 22 іс қаралса, оның 19-ы екі тараптың келісімімен аяқталды. Облыстық кәмелетке толмағандар істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотында жыл басынан бері 1500-ден астам азаматтық, әкімшілік және қылмыстық іс қаралған. Әсел Салимова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Елге аты шыққан ақтөбелік ақын Қазақстан жазушылар одағының мүшесі Кәрім Айнабеков 75 жаста. Сағи Жиенбаев атындағы облыстық жасөспірімдер кітапханасы ұжымы бүгін мерейтой иесінің бенефисін өткізді. Жыр шырағының жалын атты шараға облыстық мәдениет басқармасының өкілдері, ардагер журналистер, жас ақындар, үкіметтік емес ұйым мүшелері жиналды. Кәрім Айнабеков оңтүстік Қазақстан облысының тумасы, алайда саналы ғұмырының басым бөлігін Ақтөбеде өткізген. Еңбек жолын ақын 1958 жылы хат тасушыдан бастаған. 1988-1998 жылдары біздің қаламызда пошта бастығы қызметін атқарды. Кәрім Айнабековтың тұңғыш өлеңдер жинағы 1977 жылы Таң сәрісі атауымен жарық көрді. Бірқатар очерктердің авторы, көсемсөз шебері. Оқушылармен кездесуіме шақырып отыр. Мен үшін өте мәртебе. Отан туралы, партия туралы жас кезімде 18 жасарымда бір рет жырлаған, астанда мен қай кітабымның басынан аяғын дейді махаббат туралы. Ана повестерді махаббат туралы. Кітапханашылар жыр тербеген жүрек тақырыбында слайд, фото көрме мен кітап көрмесін әзірлеген. Ал құрдастар, ақ қауырсын клубтарына мүше мектеп оқушылары Кәрім Айнабековтың өлеңдерін жатқа оқыт. Облыстық шығармашылық үйінің әншілері өлең жырдан шашу шашты. Біздің шарамыздың бүгінгі өтіп жатқан ауқымы өте көлемді. Кәрім ағаның осы бүгінгі бенефис шоуына байланысты кітапхана қызметкерлері слайд әзірледі, және де кітап көрмесін. Сонымен бірге ақын ағаның фотоларын жинастыра отырып, абзал азамат ақын деген фото көрме дайындалды. Бүгінгі шарамызда осы кітапхана жанынан құрылған ақ қауырсын
клубының жастары, мүшелері ақын ағаның өлендерін оқиды, және де ағаның сөзіне разылған өлендер шырқалады. Бұл шараға ақынның замандастары, ардагер журналистер, үкметтік емес ұйым мүшелері, жас ақындар жиналды. Ұйымдастырушылар жастарға қазақ поэзиясын насихаттап, жерлес ақын жазушылардың шығармашылығын көпке танытуды мақсат тұтқан. Айман Болатқызы, Айшат Ибрагимова, Алексей Оразов, Тәулік. Редакциямызға келіп түскен басты ақпараттар легі осындай. Осы және өзге де ақпараттарымызды youtube.com сайтындағы Рика ТВ арнасынан біле аласыздар. Ал мен сіздермен келесі эфирге дейін қоштасамын.